Хабарымызды жалғастырайық. Посттерминалдар мен интернет арқылы қолма-қол ақшасыз төлем жасау – бұл заман игіліктері. Олар қарапайым халыққа да, кәсіпкерлерге де аса тиімді. Алайда жаңашылдықтарды іскер жандардың барлығы бірдей өз жұмыстарында қолдануға құлықсыз. Сол себепті мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мен банк қызметкерлері қаламыздағы сауда орындарын аралап бизнесмендерге түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мен банк қызметкерлері Петропавлдағы дүкендерді аралауда. Мақсат посттерминалды орнатудың тиімділігін түсіндіру. Өйткені қолма-қол ақшаға қарағанда банк картасы арқылы есеп айырысқан әлдеқайда ыңғайырақ. Азаматтар интернет банкингтің игілігіне де көп жүгінеді бүгінде. Сондықтан карточкаларды қабылдайтын арнайы терминалдар әр сауда нүктесінде болуы тиіс. Ставит посттерминал бесплатно, полностью берет на себя обслуживание, техническое обслуживание, расходные материалы. Апта басынан мамандар 8 сауда нүктесін аралаған. Ендігі кезек караван дүкенінде. Мұндағы ондаған бөлімде көбіне азық-түлік, үйге арналған тауарлар, косметика мен әшекей бұйымдар сатылады. Алайда сатып алушылар тауар үшін төлемді тек қолма-қол жасай алады. Қала тұрғыны Владимир Ливадный караван сатушыларына посттерминалдарды орнату тиімсіз деп санайды. 3 жыл бұрын ол мұнда тұрмыстық техника саудалаған екен. Сөзінше дүкен клиенттері карта Мен бұл жерде жұмыс істедім. Барлық клиенттерді танимын деуге болады. Барлығы қолма-қол төлем жасайды. Бұл үлкен супермаркеттерге тиімді болуы мүмкін. Себебі адамдар ол жерде 8-10 мың теңгеге тауар алады. Ал мына жерде олай емес. Алайда шағын дүкен болсын, алып супермаркет болсын, посттерминал барлық сауда орындарында болуы тиіс. Өйткені әр сатып алушының банк карточкасымен төлем жасауға заңды құқығы бар. Жеке кәсіпкер посттерминал орнатпаған жағдайда әкімшілік кодекске сәйкес жауапкершілік қарастырылған. Терминал бола тұра карточка қабылдаудан бас тартқан заңды тұлғаларға да тиісті шара қолданылады. Бірінші рет ескерту жасалынады. Егер заң бұзушылық қайталанып жатса, 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал северный сауда үйіне мамандар оң бағаларын берді. Өйткені картамен есептесуге болатын бөлімдерді мұнда жиі кездестіруге болады. Негізі петропавлдықтар посттерминалдардың тек дүкендерде ғана емес, өзге де қызмет көрсету орындарында орнатылғанын қалайды. Көп орындарда қолма-қол ақшамен есеп айырысуға мәжбүрмін. Мысалы, қаладағы бірде-бір техникалық қызмет көрсету станциясы карта қабылдамайды. Ал үлкен супермаркеттерде бұл жағы өте ыңғайлы. Конечно, удобнее карточкой. Потому что не нужно с собой носить. Әрине, мен үшін карточкамен төлеу ыңғайлы, себебі өзіңмен бірге қолма-қол ақша алып жүрудің қажеті жоқ. Бірақ кей дүкендерде карта қабылданбай. Дана Сәлімқызы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.